Közü karaktı körürmen habardar mı? Kızılorda oblısındağı balalardın ulanuı dereginen. Habardar bolmasanızdar, anıqtap aytıp beruge ruhsat etiñizder. Nauırızdın 29 günü Kızılorda oblısı Kazalı audanındağı nomeri 225-ci mektepten oquşları jappay tağamdan ulandı. Sanı kança deseniz 25 bala. Barlığı da 1 және 5-ші сынып оқушылары, жас өрім жеткіншектер. Олар мектеп асханасында ауқаттанып, 1 сағаттан кейін іштерінің бірі ауырып тұрғандығы жөнінде шағымданған. Тіпті 21 бала жұқпалы аурулар ауруханасына жатқызылған. Міне, осындай дерек. Бұған кім кінәлі? Асхана ісімен айналысып отырған кәсіпкер ме әлде білім ошағындағы бір бұрышқа бақылау жасай алмаған мектеп басшысы ма? Аурудың көзі болып, я аспас көмекшісінің мұрын және тамақ қуысынан стафилококкус ауреус деп айтамыз, патогенді стафилококк анықталды. Және ол аурудың көзі болып есептелгені нақтыланды, дәлелденді десек болады. Өйткені ауруханаға жатқызылған 14 баланың ағзасынан, асқазанының шайынды суларынан осы стафилококкус ауреус олардан да анықталып тұр. Яғни сол тасмал даушы осы патогенді микрофлораны тасымалдаушы жұмыс барысында әрине сол ыдыстарына, тағамдарына, түшкіргенде, сөйлегенде, жөтелгенде, кез келген уақытта дәш қарапайым сөйлегеннің өзінде егер де ол тасымалдаушы болып, мұрын қос тамағында болатын болса, қоршаған ортаға көзге көрінбейтін жаңағы тамшылармен бірге қоршаған ортаға бөліп шығарады. Әрине ол ластанған болып ластанып, ол ары қарай балаларға жұқтырылған. Сол себептен де енді анықта бір қатар кемшіліктер орын алды. Сол санитариялық, гигиеналық ережелер сақтамау салдарынан. Сол талап бұзушылықтарға сәйкес әрине біздердің мамандарымыз әкімшілік шараларға тартып, жауапты мамандарды хаттама толтырып, сол жаңағы жеке кәсіпкерге 230 МРП мөлшерінде әрине 50% төлеммен айыппұлға хаттама толтырылды.